Бұл күні Алматы облысының орталығында ретро автомобильдер шеру ұйымдастырылды. Ерекше стилде өткен шарада 10 көлік қала көшелерін аралады. Саяси науқан күні өңір орталығындағы тұрғындарға ерекше әсер қалдыруға тырысты. Ретро стильдегі 10 көлік Қонаев қаласындағы бірнеше референдум учаскелеріне барды. Бас аяғы 5 көшені аралап, 17 шақырымнан аса жолды жүріп өтті. Игі іске қаланың жеке кәсіпкері мұрындық болып отыр. Осылайша АЭС құрылысы туралы жалпы ұлттық референдумның маңызды екенін халыққа түсіндірді. Елдегі саяси науқанда тұрғындар аса белсенділік танытуда. Тіпті кейбір дауыс берушілер ерекше киімдермен жұрт назарын өзіне аударды. Мәселен, Әкежан Қабдолдаев қаланың символын айналған түс тағысының киімінде бой көрсетті. Ол бүгінгі референдумға өзгеше ажар беріп, жанаша леп қосқысы келетінін айтты. Барыс болып киініп келген себебім осы біздің өңірдің ең сирек кездесетін жануар болғаннан кейін және де халықты кішкене көңілдерін көтеріп, кішкене ой салдырып, дегенде осылай киініп деген себебім сол, кішкене халықтың көңілін көтеру үшін. Еңбекшіқазақ ауданының мәдениет үйіндегі нөмірі 123 дауыс беру учаскісінде де ерекше әрі есте қаларлық оқиға болды. Алтын адам бейнесінде киінген азамат референдумға қатысып, өз таңдауын жасады. Жаслан Сейдазимов ауданының белсенді тұрғыны, әрі кәсіпкері. Ол алтын адамның киімін кию арқылы Қазақстанның бай тарихи мұрасын еске салып, бүгінгі сәтке ерекше мән бергісі келді. Камила Тынштай, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу телерадио компаниясы, Қонаев.